Жыл басынан бері Астанада 30 бала абайсызда терезеден құлап ауыр жарақат алған. Бір сәби оқиға орнында көз жұмды. Елордадағы қалалық балалар ауруханасының дәрігерлері терезеден құлап денсаулығына зиян келтірген балалар санының артып бара жатқанына алаңдаулы. 2012 жылмен салыстырғанда шыбын шіркейге қарсы орнатылған торға сүйенем деп биіктен құлаған бүлдіршіндер саны екі есе артқан. Былтырдың өзінде 19 бала осылай ауыр жарақаттанған. Олардың дені 5 жасқа дейінгі балғындар. 1-7-8 күн арасында осында біздің аурухана 6 бала түсті. Соның үшеуі қазір міне осы күнге дейін реанимация бөлімінде жатыр, ем қабылдап жатыр. Олардың жағдайлары ауыр. Терезелер конструкциясын өзгертсек, бұнда жарақат әрине азаяды.